ғани байғалиылы кай дзен бірінші тарау философиялық төңкеріс жасанды елдегі мәдени шок 2014 жылы нархоз университетінде қаржыгер мамандығы бойынша магистратурада оқып жүрген едім магистранттар міндетті шетелдік тағылымдамадан өтуге баратын болдық алғашында барселонадан шақырту аламыз деп ойладық кейін бір жағдайларға байланысты оңтүстік кореяға баратын болдық еуропаны көруді армандағандар үшін бұл аса жақсы жаңалық бола қоймады менде үміт басымырақ болды қазір кореяға барғаныма еш өкінбеймін керісінше осы сапар менің өмірімді түбегейлі өзгертті деуге болады әрине жақсы жағынан алдымен кореяның инчхон қаласына қондық бұл қала елдің көлік дәлізі саналады кореядағы ең үлкен әуежай да осы инчхонда орналасқан әуежайдан түскен бойда қаланың ауасына үйрене алмадым түбек мұхиттың жағасында орналасқандықтан ауаның ылғалдылығы жоғары екен тағы бір ескеретін нәрсе инчхон кореяның жасанды қаласы қалай дейсіз бе қаланың жартысы қоқыстан тұратын құрлықта орналасқан бізді ескендір есімді өзбекстанның азаматы күтіп алды ол кореяда университетте сабақ береді екен байқап қарасам кореяда өзбек азаматтары көп болып шықты өзбекстанда да кореяның зауыттары көп көрші мемлекеттің экономикасының көш ілгері дамып кетуіне олардың әсері бар екені тағы белгілі таңертең ерте келгендіктен ескендір аға бізді бірден жатаханаға апарды бұл уақытта қараңғы болғандықтан қаланы ғимараттарды анғара қоймадық мені кореяда ең алғаш тәнті еткен нәрсе жолдың жағдайы Жатаханаға арнайы автобуспен бардық біз жүріп өткен жол 1970 жылдары салынған екен содан кейін әлі жөндеу жұмыстарын көрмепті жол құрылысын hyundai компаниясы жүргізіпті жарты ғасыр жөндеу жұмыстарын көрмеген жолдың жағдайына таң қалдым шынымды айтсам бұл жетпісінші жылдардан бері жөндеу жұмысын көрмеген жолға мүлде ұқсамайды тақтайдай теп тегіс оның үстіне жапония елі сияқты кореяда сейсмикалық қауіпті аймақта орналасқан жиі жер сілкінісі тіркелетін аймақта тұр соның өзінде бәріне төтеп бере алатын жарамдылық мерзімі ұзақ жол салу үшін мемлекет қаншалықты даму деңгейіне жету керек деген сұрақ мені мазалады біздің елде жыл сайын жөндеу көрседе сапасы сын көтермейтін жолдар көп қой сондықтан бұл құбылыс мен үшін таңсық болып көрінді біз барған Солбридж университеті тэджон қаласында орналасқан 1950 жылдары оңтүстік корея мен солтүстік корея арасында болған соғыс баршаңызға тарихтан белгілі тэджон қаласы осы кезеңде қатты бомбаланып жермен жексен болған алайда қаланың қазіргі инфрақұрылымына қарап жетпіс жыл бұрын бұл жерде қала болмаған деп айта алмайсың солбридж университетінің профессорлары оңтүстік кореяның экономикасын көтерген басты без бағыт бар екенін айтты олар samsung Electronics, электроника hyundai моторс құрылыс даево көлік LG электроникс тұрмыстық техника және әлемге әйгілі кейпоп мәдениеті осылайша без бағыт бойынша аграрлық мемлекеттен технологиялық мемлекетке айналды қарап тұрсаңыз корея мемлекеті жаңадан нәрсе ойлап тапқан жоқ себебі қазір жаңа ғаламшар ашатын заман емес ғылым да экономикада дамыған өндіріс жүйесі қай елде дамыған сол елдің экономикасы әлеуеті ғылымы мен білімі озық деген сөз тарихқа көз жүгіртсек кореяның экономикасы технологиялардың көшірмесін дайындаумен ақ қарқынды дамып кеткенін байқауға болады мысалы әлемдегі үздік дамыған мемлекет жапонияның өзі американың тауарларынан көшірмесін жасаған мәселен алғашқы тойота көлігін шевролеттен алған ал корея жапонияның тауарларын көшіріп күнелтеді самсунг өнімдерін сони түпнұсқасынан Hyundai автокөлігін мисубишиден көшірген бірақ байқап қарасаңыз алғашында көшірме болған туындылар жан жақты дамып қазір нұсқасынан да озық брендке айналған біздің елге де дамыған елдерге де еліктеуден олардан көшіруден қорықпау керек деген ой келді оңтүстік кореяда маған ерекше әсер қалдырған Hyundai зауыты болды жалпы hyundai компаниясының мақсаты жапондық тойота брендін басы бозатын өнім шығару ал сапалы өнім шығару үшін сапалы жұмыс істеу керек жұмыстың сапасы қызметкерлерге байланысты сондықтан кореяда қызметкерлерге деген құрмет жоғары жалпы тарихқа көз жүгіртсек корея мен жапония арасындағы бәсекелестікті байқауға болады кореялықтар мұны ашық айтпаса да жапонияны жау санайтынын жасырын ұстамайды олар жеңісті қарумен емес өніммен сапамен құндылықпен алып алда болуды экономикалық женіске жетуді қалайды hyundai зауыты қаланың ішіндегі қала іспетті жай қала емес тәртіп пен нақтылыққа бағынатын тұрғындардың қаласы сияқты бәрі өз орнында зауыттың есігінен аяғын даттап бассаң болды соқырға таяқ ұстатқандай барлығы түсінікті арнайы бағдаршамдар белгілер жол сілтеуіштер әр қызметкер өз жұмысын жақсы біледі ешкім басқаға кедергі жасап тапсырма беріп жатқан жоқ бірақ өнімді еңбек етіліп жатқанын аңғаруға болады кореядағы жүйеленген жұмыс тәртібі мені тағы да таңғалдырды түскі ас уақыты болғанда бәрі жұмыстарын тоқтатып шығып кетеді тыныштық деген осындай болады екен ау дерсін. мұнда ауыр жұмыстың бәрін роботтар атқарады олар да интеллектуалды қабілетке ие осы қалашықтың заңына бағынады қауіпсіздік те жақсы жолға қойылған тазалық тәртіп реттілік түсіністік дегеннің отаны осы жер ме осындай жүйе біздің елде де қалыптасса екен деген ой келді кейін 2016 жылы мен жұмыс істеп жүрген алель агро компаниясында қызметкерлерді өндірісті дамытудың жаңа үлгісіне үйрететін тренинг болды тренинг барысында үздіксіз даму үдерісімен қамтамасыз ететін «Кайдзен» деп аталатын жапон философиясымен таныстым осыдан екі жыл бұрын кореяда көрген мінсіз жұмыс істеу және даму жүйесінің «Кайдзен» стратегиясымен дамығанын сол кезде түсіндім бұл жүйені ғылыми түрде «Кайдзен» деп атайтынын оның еркіндік пен шығармашылыққа бастысы табысқа ұмтылатын адамдардың ортақ мүдде үшін біріге жұмыс істеуіне жағдай туғызатынын білдім осыдан кейін кайдзенге деген қызығушылығым арта түсіп ол туралы тереңірек іздеп зерттей бастадым оның пайда болу және даму тарихын зерттей келе оның өте тиімді екенін түсіндім кайдзенге деген қызығушылықты арттырғаны үшін алғашқы ұстаздарым асыл қабдуллин анатолий фесков сергей Карчагин сенсейлерге және біздің компанияның іргесін қалаушы марғұлан Сесенбай ағамызға алғысымды айтам. сенің кезегің келді адамдарға пайдалы болатын нәрсені істеу уақытты келді сакити тайода кайдзеннің басты ерекшелігі онымен танысып менгерген адам түрлі құралдарын қолдану арқылы өз өміріне де қоршаған ортасына да игі өзгерістер жасауға ұмтылады кайдзеннің тарихына көз салып қарасақ осындай ізгі бастамалар мен өзгерістер кішкентай қадамдар арқылы басталып ұлы жаңалыққа әкелген олай болса әуелі оқырмандарды мен үшін тың дерек болған кайдзеннің тарихымен таныстырып өтейін